Қайырлы күн, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Елімізде 5000 педагог жетіспейді. Бұл туралы үкімет отырысында айтылды. Биыл 3-ші, 6-ші, 8-ші сынып оқушылары жаңартылған мазмұнға көшеді. Жаңа типтік оқу бағдарламалары мен жоспарлар бекітілді. Елімізде 110 мектеп салынып жатыр. Оның 72-сі биыл пайдалануға берілуі тиіс. 323 мектепте күрделі жөндеу жүргізілуде. Осы мақсатта қазынадан 1 миллиард 300 миллион теңге бөлінді. Ал 3-6 жас аралығындағы бүлдіршіндердің 99% балабақшамен қамтылған. Жаңа тәрбие ошақтарын ашуда мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің рөлі орасан. Айтпақшы, елімізде кәсіптік техникалық білім алуға ниетті студенттер қатары 64% артқан. Ал жоғары оқу орындары енді жұмыс беруші ұйымдармен бірлесе отырып оқу бағдарламасын әзірлейді. Бұл арқылы түлектердің жұмыспен қамтылуын қамтамасыз ету көзделген, деп мәлімдеді білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев. Еліміздің білім беру ошақтары жылыту маусымына 100% дайын. Үкіметтің кезекті отырысында сөз алған инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек қысқа дайындық барысын арнайы штаб бақылайды. Қазір 4 энергоблок, 20 қазандық, 20 турбо агрегат жөнделді. Жөндеуден өтіп жатқандар да бар, деді. Бүгінге дейін 18,16 миллион тонна көмір тасымалданды. Жалпы 312 мың тонна әлеуметтік мазут жеткізу жоспарланған. Мамандардың хабарлауынша, энергоблок жүктемелері 14,8 мың мегаваттқа тең. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 85 мегаваттқа жоғары. Үкімет отырысы барысында ең алдымен халықты көмірмен қамтуға үлкен көңіл бөлу керектігі айтылды. Бүгінде вагон тапшылығы мәселесі түбегейлі шешілген. Семейде қаланың қақ ортасында жеңіл автокөлік аударылды. Жол апаты Шай Жүнісов және Мәңгілік ел көшелері қиылысында орналған. Негізгі жолмен келе жатқан Volkswagen автокөлігін қосымша жолдан шыға келген Toyota көлігі соғып, салдарынан қарсы бағытқа шығып аударылған. Абырой болғанда адамдар дін аман. Көліктердің салонында жүргізушілер ғана болған. Көшені қиып өтіп бара жатқан жүргізушілер де кезікпеген. Бұл маңайда салық басқармасы, банктер, қонақ үй және жоғарғы оқу орны орналасқандықтан қозғалыс өте белсенді. Жол көлік оқиғасына қиылысқа тұрақтаған автокөліктердің де себепші болуы әбден мүмкін. Қазір жол патрульдік полиция қызметкерлері оқиғаның мән жайын анықтап жатыр. Что, мы разбираемся. Работаете, да? Адамдар аман ба? Аман. Пострадавшие. Ауыл шаруашылығы министрлігінің хабарлауынша, Ақтөбе облысындағы шаруашылықтардың бірінде 253 бас ірі қара қырылып қалған. Өлген малдың еті мен жем шөптен сынама алынып, ветеринарлық зертханаға жіберілген. Нәтижесінде аса қауіпті мал ауруы анықталмаған. Малдың өлім жітімі токсикологиялық уланудан болыпты. Зертханалық тексеру сиырлардың ағзасында алкалоид затының мөлшерден тыс болғанын анықтаған. Ал жем шөп құрамынан ақмия табылған. Қазір шаруашылықтың зоотехникалық қызметін ішкі тексеру жүріп жатыр. Облыстың ветеринарлық қызметі жағдайды бақылауға алды. Жауын салдарынан Петропавл тұрғындарда зардап шегіп жатыр. Шаһарда көпқабатты тұрғын үйлердің жертөлелерін су басқан. Қазір бұл маңда өңірдегі тілшіміз Самат Қайырденұлы жүр. Ол бізбен телефон арқылы байланысқа шығып, ақпараттарымен бөлісуге дайын. Самат, қайырлы күн. Жергілікті жұрт жауынның салдарымен қалай күресіп жатыр? Тұрғын үйлерге қауіп төніп тұрған жоқ па? Рахмет, Мақпал, армағайын, тұтасы жауған жауын шашын петропавлдықтарды да әбден әбігерге салды. Екі күн бойы жауған нөсердің салдарынан бірнеше көшеде ағын су ағып, аулаларды да су басып қалған. Мұнымен қоса су секторда орналасқан 5 үйге кірді. Бірнеше көп қабатты тұрғын үйдің жертөлелері су астында қалды. Табиғаттың тосын мінезі коммуналдық қызметті де аяғынан тік тұрғызды. Қазір шаһарда 6 техника және 20-дан астам адам су сору жұмыстарымен айналысып жатыр. Жалпы арнайы қызметке тұрғындар тарапынан 40-қа жуық қоңырау түскен. Ал қазгидромет мамандарының айтуы бойынша
соңғы бірнеше тәулікте бір айлық мөлшердегі жауын шашын бірақ жауған екен. Мендегі бар ақпарат осы. Мақал. Рахмет, Самат, сізден ақпарат күтетін боламыз. Астанада 2000-ға жуық адам заңды баспаналарына қол жеткіз алмай жүр. Өйткені жағалау және шығыс тұрғын үй кешендерінің құрылыстары тұралап, 6 жылдан бері ешқандай жұмыс жүргізіліп жатпаса керекті. Сабыры сарқылып, төзімі таусылған тұрғындар мәселенің мән-жайын білу үшін құрылыс жұмыстарына жауапты компания өкілдерімен кездесіп, өз өкпе назарын жеткізді. Наталья Фурцева шығыс тұрғын үй кешеніндегі пәтеріне осыдан бір ай бұрын көшіп келген. Алайда құрылыс аяқталмаған үйде тұру отбасы мүшелеріне нақты айтқанда балаларға өте қауіпті. Жедел сатының орнатылмағаны бұлай тұрсын, мұнда баспалдақтардың таяныштары да жоқ. И туалет, и ванная не подключены. Әжетхана жуынатын бөлме іске қосылмаған. Үйімізде су да жоқ. Балаларыма тамақ пісіріп, үй жинап, адам сияқты өмір сүруге еш мүмкіндік жоқ. Осы пәтерді 6 жыл бойы күтіп едім. Енді мына жағдайымызға қараңызшы. Ал кейбір үлескерлердің жағдайы тіпті мүшкіл. Пәтер құны толықтай өтелсе де, үйдің іргетасы әлі қаланбаған. Құрылыс жұмыстары 2013 жылы экономикалық ахуалдың нашарлауына байланысты тоқтап қалса керек. Содан бері 2000-ға жуық адам жағалау және шығыс кешендеріндегі шаршы метрлеріне қол жеткізе алмайды. Я в 13-м году мы должны. По договору у нас 13 июнь 13 года. Мен 2013 жылы осы шығыс строительная компаниясына 12 миллион 100% ақша салғанмын. Екі комнатаға. Менің договорымда 2015 жылы июльде аласын деген қағаз болған. Бұл кісілердің қабырғасы салынған үйлері дайын ғой. Менде даже фундаменті жоқ ол үйдің, фундаменті де жоқ. Каждый суббота, воскресенье сайын барып, қарап-қарап кетемін. Хотя бы своясын көтердім, хотя бы фундаментін көтердім деп. Құрылысы тұралап қалған кейбір үйлерге мемлекет қолдау көрсеткені белгілі. Ол үшін проблемалық нысандарды бір жақты шешу мақсатында республикалық бюджеттен 40 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлінді. Алайда жағалау және шығыс кешендеріндегі құрылыс жұмыстарында өзгеріс байқалмайды. Белгілі болғандай, жауапты компания мердігермен келісімшарт жасаспаған. Компания были выданы замечания. Компания тарапынан шамамен 15-16 шақты ескерту жасалды. Құрылыс жұмыстары мен бухгалтерия қызметіне байланысты бірнеше ескертулер бар. Айтылған мәселелердің барлығын қарастырып түзету керек. Сондай жағдайда ғана құжаттар реттеліп келісім жасалады. Себебі үкімет бөлген қаржы қайтарылуы тиіс. Үлескерлер мердігер компания басшылығына күнде жолыққанымен түйткілдің түйіні тарқамайды. Макатлеров деген кісі мені уже каждый раз алдына барған сайын или психолог па, или қандай адам екенін білмеймін, алдап сулап шығарып жібереді. Болды. Вот ертең, вот ертең, вот ертең, вот ертең. Ал мердігер компанияның басшылығы қолдан келгенін жасап жатырмыз деп өз уәжін жеткізді. Бұл жоба 12 проблемалық нысанның ең ірісі, оның құны 17 миллиард теңге. Қазір аталмыш жоба бойынша сараптама жүргізіліп, тиісті келісім жасалып жатыр. Осы бір жобаның ішінде 6 нысан болғандықтан барлық құжаттар егжей-тегжейлі тексеріледі. Жұмыс өте көп. Ескертулер мен кемшіліктер де жақын арада жойылады. Алдағы аптада келісімшарт толықтай қол қоюға дайын болады. Бүгінде бұл үйлер қысқы маусымға дайын емес. Пәтерлерде су және жылу жүйелері мүлде жоқ. На сегодняшний день наш дом. Біздің үй жылу қабылдауға 50% дайын, бірақ жылу магистралі іске қосылған жоқ. Осы мәселенің шешімін таба алмай жүргенімізге бір жыл болды. Барлық тұрғындар барынша белсенділік танытып жүр. Себебі жылыту маусымына қазірден дайындалуымыз керек. Ендігі кезекте мердігер компания сөзден іске көшіп, құрылыс жұмыстарын жоспарға сай аяқтауы тиіс. Айнрақыл Байқызы, Ербол Дайыров, Хабар 24, Астана. Жамбыл облысы Жалпақтөбе ауылының тұрғындары зауыттан шыққан күлімсі иіс пен өндіріс қалдықтарынан зардап шегуде. Сондай-ақ осы маңдағы 100 отбасының бау-бақшасы қурап, ауыз суды тұтынуы мұңға айналып отыр. Тұрғындар бұған 8 жыл қаңырап, бос тұрып қайта қосылған зауытты кінәлап отыр. Тілші әңгімесі. Жалпақтөбе ауылының тұрғыны Әзірет Мұсаев таза су көздерін табу үшін ауласына үшінші құдықты қазуға мәжбүр. 25 жыл пайдаланып келген екі құдықтағы ауыз суы қазір ештеңеге жарамсыз болып тұр.
Мы боимся как бы за свое здоровье. Біз өз денсаулығымыз үшін уайымдаймыз. Көші тұрғындарды алаңдаулы. Өндірістен шыққан лас қалдықтар құдықтаға суымызға қосылып жатырма деген қауіп бар. Оны ішпек түгілі шаруашылыққа да пайдалануға болмайды. Өйткені иісінің өзі қолқаны қабады. Тұрғындардың айтуынша бар мәселе дәнді дақылдарды өңдейтін зауыттың жұмысы қайта жанданған соң басталған. 8 жыл тоқырауда тұрған өндіріс орнының қоқыс қалдықтары мына үйлердің ауласын жайлап ластауда. Нәтижесінде 100-ге жуық тұрғынның бау бақшасы жеуге жарамсыз. Стали запускать завод. Зауытты қайта іске қосқамыз. Ескірген құбырдан өндіріс қалдықтары шығып кетіп отыр. Бірақ бұл таза тыңайтқыш, аса бір зияндық туғызбайды. Сондай-ақ жұртшылық иіске шағымдануда. Жағымсыз иіс бар. Бірақ біз оны бір апта ішінде құрғатып, тазартып кетіруге тырысамыз. Жағымсыз иіс пен лас судан зардап шеккен тұрғындар осыған дейін талай мекеменің табалдырығын тоздырып арызданған. Олардың мәселесінен Жамбыл облысты қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің мамандары да хабардар. Алайда мекеме судың сапасын тексеріп сараптаудан бас тартты. Өйткені бұл шаралар тек ақылы түрде жүргізілетін көрінеді. Мынау жаңадан қазылып жатқан скважинаның суының органолептикалық немесе физика-химиялық қасиеттерін анықтау үшін қажетті зертханалық зерттеулер жүргізілу қажет. Сол үшін де осы мына келіп түскен көптеген шағымдардыңға байланысты тұрғындар кез келген аккредиттелген зертханаға өтініш түсіре алады. Амалы таусылған халық қазір өз қалталарынан орталықтандырылған су құбырларына қосылып жатыр. Сондай-ақ сараптама зерттеу жұмыстарында алдағы уақытта жүргіземіз дейді. Енді зауыт басшысы орын алған олқылықты жөндесе, Жалпақтөбе тұрғындары таза ауамен кең тыныстап, құдықтың суын пайдалануға үмітті. Қырмызы Жексенбек, Тимур Сейілхан, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы, хабар 24. Каспий теңізінің құқықтық мәртебесін анықтау мақсатында өткен Ақтау саммитінде 5 мемлекеттің басшылары бірқатар келісім шарттарға қол қойды. Соның бірі балық аулау территорияларымен браконьерлікпен күрес шаралары. Алдағы уақытта 5 мемлекеттің құқық қорғау органдары заңсыз балық аулаушылармен бірігіп күреседі. Бұл шаралар Каспий теңізі мекендеген бағалы бекіре тұқымдас балықтардың табиғи қорын толықтырады деген сенім бар. Атыраудағы екі зауыт биыл Каспий жайық су айдынына 7 миллион дана бекіре шабақтарын жіберді. Қызылбалықтың бекіре, шоқыр, пілмай, сүйрік, қортпа аталатын түрлерін Каспий теңізінде еншілес Иран, Ресей және Әзірбайжан елдері де өсіреді. Ақтаудағы саммит кезінде шешілген тиімді мәселенің бірі енді осы шабақ өсіруші кәсіпорындар бір-бірімен тығыз байланыста жұмыс істейтін болады. Жалпы Каспий маң елдерінде 20-ға жоқ бекіре шабағын өсіретін зауыт бар. Теңізге жіберілген балықтардың генетикалық тегін зерттеу арқылы біз оның қай елге тиесілі екенін анықтай аламыз. Осы арқылы табиғи қорды толықтыруға қай елдің қаншалық төлес қосып отырған анықтап, нақты баға беруге болады. Соңғы 10 жылда бекіре тұқымдас балықтардың саны 10 есеге дейін кеміді. Бұл заңсыз балық аулаушылар келтірген залал дейді мамандар. Сондықтан қолдан шабақ өсірумен қатар ең алдымен оны қорғау қажет. Әйтпеген жағдайда бағалы балық тұқымы мүлде құрып кетуі мүмкін. Сондықтан да Ақтау саммитіндегі елбасының ұсынысын өзге мемлекеттің басшылары да бірден қолдады. В первую очередь нужно нам отрегулировать наши действия. Ең алдымен біз ортақ келісім негізінде жұмыс істеуіміз қажет. Осы құқықтық мәртебе Каспий теңізіндегі браконьерлікпен бірігіп күресуге мүмкіндік береді. Біріккен іс-шаралар жоспарын жасақтап, іске тезірек кірісуіміз керек. Бұл жойылып бара жатқан бекіре тұқымдас балықтардың жылдам өсуіне жол ашады. Күні бүгінге дейін шекара бұзған заңсыз балық аулаушылар бір елдің территориясынан екінші елге сытылып кететін. Ал бұдан былай заңды құжат негізінде құқық қорғау органдары ортақ ақпарат алмасуға мүмкіндік алды. Мамандар браконьерлікпен күрес енді нақты жемісін береді деп есептейді. Бекен Әлирахым, Жандос Рахметуллин, Атырау, хабар 24. Алматы облысындағы Ақсу қан зауыты модернизациялаудың екінші кезеңін өткізуде. Кәсіпорын үшін тағы бір маңызды міндет қант қызылшасын қабылдаудың жаңа маусымына толық дайын болу. Бүгінде бұл іске 200-ге жуық адам тартылып, көне жабдықтарды шетелдік қондырғылармен алмастырып жатыр. Өңірдегі тілшіміз Тілеуғабыл Мыңжасар әңгімелейді. Ақсу қант зауыты 10 жылдық үзілістен кейін қатарға қайта қосылған кәсіпорын бүгінде толықтай қайта жаңғыртылып жатыр. Жабдықтар Италия, Ресей, Украина, Германия, Швеция елдерінен әкелінген. Зауытты түбегейлі жаңғырту үшін 3 жылдай уақыт керек.
бірақ әргізіңнің өз жоспарымен міндеті бар. Былтыр 35 мың тонна қант қызылшасын өңдіп, 3,5 мың тонна таза қант өндірген. Биылғы меже одан әлде қайда бейік. 2700 тонна сутқысына қант қызылшасын өңдейміз. Биыл 130 мың тонна қант қызылшасын қабылдаймыз. Одан дайын өнім 13-15 мың тонна ақ қантты шығаруымыз керек. Зауыттың іске қосылуы бұлтыр үлкен оқиға болған. Биыл Сарқан, Ақсу және Алагөл аудандарының шаруа қожалықтары егістік көлемін ұлғайтып, өнімдерін осында әкелуге әрекеттеніп жатыр. Бұлтыр бізде 88 осы жеке шаруа қожалықтар қант қызылшасымен айналса, барлық гектар 1600 болатын. Ал биыл 18 жылы 117 жағы шаруа қожалықтар қант қызылшасымен айналып, 2020 гектарға өсті алқаптың көлемі. Келесі жылы қант зауытын модернизациялаудың шешуші үшінші кезеңі басталады. Зауыттың қант қызылшасын өңдеудегі тәуліктік қуаты 4000 тоннаға дейін артады. Ал 2021 жылы кәсіпорын шаруа қожалықтарынан 380 мың тонна өнім қабылдап, одан 40 мың тоннаға жуық қант өндіреді. Тілеуғабыл Мыңжасар, Қуаныш Түргенбаев, хабар 24, Алматы облысынан. Ақмола облысының Бестөбе ауылындағы кен өңдеу фабрикасы жобалық қуаттылығына шықты. Енді мұнда жыл сайын 2,5 миллион тоннадан астам кен қалдықтары өңделіп, одан 1,5 тонна дөре құймасы алынады. Нысан өткен жылдың 1990 айында іске қосылған болатын. Жобаның ерекшелігі, фабрика Қазақ алтын кәсіпорнына тиесілі, бұрынғы кен қалдықтарын қайтадан терең өңдейді. Бұрын бұған техникалардың мүмкіндігі жетпеген еді. Қазір фабрикада 200-ден астам адам еңбек етеді. Олардың көпшілігі осында қайта даярлау курсынан өткен жергілікті тұрғындар. Айта кетейік, дәл осындай фабрикалар Ақмола облысының Жолымбет ауылы мен Ақсу кентінде де бар. Планы на будущее это наращивать производственные мощности. Болашақта өндіріс көлемінде бұдан әрі арттыра береміз. Қазірдің өзінде біз 136 келі алтын өндірдік. Жұмысшылардың да қатары көбейеді. Жақында тағы 20 шақты адамды жұмысқа аламыз. Солтүстік Қазақстан облысында Петропавл Қорған бағытындағы күре жолды жөнді жұмыстары жалғасып жатыр. Оның барысымен парламент мәжілісінің депутаты Петр Шарапаев танысты. Екі ел арасындағы маңызды аумақты жаңғырту үшін нұрлы жол бағдарламасы бойынша ел қазынасынан 27 миллиард теңге қарастырылған. Құрылысшылардың айтуынша, жолдың ені 2 есе, яғни 13 метрге дейін кеңейтіледі. Ал үстіңгі қабатына бетон жабындысы мен қалың асфальт төселеді. Қазіргі уақытта онда 600 адам мен 400 арнайы техника жұмыс істеп жатыр. Тас жол 2019 жылы пайдалануға беріледі. Бұл Қазақстан мен Ресей арасындағы қарым-қатынасты нығайтуға мүмкіндік береді. Я был ровно год назад. Мен осында тура бір жыл бұрын жөндеу жұмыстары басталғанда болғанмын. Жұмыс қарқыны жақсы, сапасы да ойдағыдай. Барлығы жоспар бойынша. Бұл жолды екі елдің азаматтары да күтіп отыр. Сондықтан жұмыс уақытылы аяқталуы тиіс. Сыр өңіріндегі ескерткіштердің интерактивті картасы әзірленеді. 3D форматындағы бұл жобада аймақтағы бірқатар тарихи мәдени мұра объектілері қамтылады. Олардың ішінде ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұраларының алдын ала тізіміне енгізілген нысандар да бар. Интерактивті картаны мамандар қараша айында іске қоспақ, оны өңірдегі ескерткіштерді қорғау мекемесінің арнайы сайтына орналастыру жоспарланып отыр. Бұдан бөлек Қызылорда облысында 150 ескерткішке QR код орнатылады. Ал арнайы дайындалатын мобильді қосымшадан ескерткіштер туралы мәліметтерді алуға мүмкіндік туады. Осылайша өңірдегі ескерткіштер туралы мәліметтер көпшілік үшін қол жетімді бола түспек. Мамандар аталғаны екі жоба да цифрлық Қазақстан бағдарламасы аясында жүзеге асырылады дейді. Бұл жоба бойынша далалық зерттеу жұмыстары, далалық жұмыстар аяқталды. Яғни бүкіл облыс көлеміндегі 7 аудан бойынша ескерткіштердің фото түсірілімі, олардың жаңағы үшті модельдері және де олар туралы толық ақпарат қамтылатын ақпараттық база қалыптастыру мақсатында далалық зерттеу жұмыстары аяқталып отыр. Қазіргі таңда басқару кестесіне сәйкес бұның картографиялық негіздемесі жасалуда. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. 15 нөлде қайта жүздескенше.